Арыстағы төтенше жағдайдан кейін 754 азаматтың құжаты қалпына келтірілді. Оның 453-і жеке куәлік болса, 301-і ахаж саласына қатысты құжаттар. Тұрғындардың кейбірі апат кезінде құжаттарын жоғалтып алса, енді бірінікі өртеніп кеткен. Жарылыстан халыққа қызмет көрсету орталығының ғимараты зақымданған, қазір қалыпты жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ 100 жылдан аса тарихы бар теміржол вокзалы да қайта қалпына келтірілуде. Көне ғимарат өзінің бастапқыдағы сәулеттік ерекшеліктерін сақтап қалатын болады. Мүслима Рахымжанова жеке кәсіпкер, мейрамханасы мен жиһаз шығаратын цехы бар. Арыс қаласының тұрғыны кәсіпкерлерге облыс әкімдігі тарапынан 1% жеңілдікпен 5 миллион теңгеге дейін несие берілетінін естіп, құжат жинауға кіріскен. Зейнет жасындағы ананың бизнестің көзін тауып кәсібін дөңгелетіп отырғандығы көптеген жастарға сенім ұялатады. Халыққа қызмет көрсету орталығындағы жастардың барлығы Мүслима апай таниды. Құжатын дайындап көмектерін аямайды. Бұл жерде жаңағы очередь болмайды, тез-тез жіберіп атыр. Мінекей қазіргі таңға рахмет, мынау мемлекетке рахмет, жергілікті акиматқа рахмет, мынау зданияны қазір қалыпқа келтірді қазіргі таңға. Қазір халықтың бәрі салқынға келіп, жақсы бір қалыпта отырып, демалып келіп отырып, документтерін алып атыр. Мен өзім бір аптаның ішінде 2-3 мәрте кеп кетемін қағаздарыммен, себебі мен жеке кәсіпкермін ғой, сол себепті мен көріп атырмын. Өте қазіргі таңға Арыс қаласы кішкене өз орнына түсіп келіп атыр. Арыстағы жарылыс кезінде халыққа қызмет көрсету орталығының ғимараты да зақымданып, қалпына келтірілгенше қызметкерлерге тұрғындарды далада отырып қабылдауға тура келген. Шілде айының өзінде орталықтың қызметіне 30 мыңға жуық адам жүгініпті. Төтенше жағдайдан кейін осы Арыс қаласында көп тұрғындардың техникалық төлқұжаттар болмауына байланысты, жаңағы жоғалуына байланысты, өртенуіне байланысты тұрғын үйлерге жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін тұрғын үйдің техникалық төлқұжаттар қажет. Қазіргі таңда біздің корпорация тарапынан осы азаматтардың тұрғын үйлерінің техникалық төлқұжаттары тегін негізде жасалып беріп жатыр. Арыстағы апаттан теміржол вокзалы да зақымдан. Іргетасы 1904 жылы қаланған көне ғимараттың іші сырты толық жаңғыртылуда. Қалпына келтіру жұмыстарына осы саланың жетік білетін кәсіби мамандар мен тәуелсіз сарапшылар тартылған. Олар тарихи нысанның бастапқыдағы сәулеттік ерекшеліктерінің сақталуын қадағалайтын болады. На данный момент то, что было до этого, они восстановили. Біз бұл ғимараттың ішкі қабаттарының бастапқыдағы әрленуі қандай болды, қандай бояу қолданылды, бәрін алып Алматыдағы мамандандырылған зертханаға жібердік. Еш жері ұмыт қалған жоқ. Ол жерде бізге мамандар барлығын зерттеп, анықтап береді. Бірақ ол ұзақ уақыт талады. Содан кейін мәдени ескерткіштерді сақтау, пайдалану, қорғау заңы аясында мәдениет министрлігі мен жергілікті әкімшіліктің келісімімен барлығы бастапқыдай қалпына келтіріледі. Бұл уақыт деген нәрсе қысымтаяң болғандықтан, қазіргі мына сырттан темірмен уақытша қаптап, оның нақты жаңа тұрған жерінің барлығы да документарына суретке түсіріліп, альбом болып жасалып қойған. Кез келген жерін ашып алып, әрі қарай оны реставрация жасауға бұл толық мүмкіншілік бар. Сондықтан да істеліп жатқан жұмыстың барлығы да осы заң аясында жасалып жатыр деп айтуға болады. Мамандардың айтуынша вокзал бұған дейін 4 рет күрделі жөндеуден өткен. Қалпына келтіру кезінде құрылысшылар ғимараттың тарихи құндылықтарына ешқандай зиян келтірмеген. Тіпті төбесіндегі ағаштарына дейін сол қалпында сақталғанын айтады. Бір ғасырдан аса уақыт халыққа қызмет көрсетіп келе жатқан тарихи нысан жақында қайта ашылады. Жандос Жұмабек, Самат Нағашыбекұлы, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысынан.